Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Бироха KZ. Және де бұл менің жаңа видеом. Және, достар, видеоның басында айтып кетейін, бұл жай видео емес. Ал мен бастаймын. Достар, мен бұл үшін өте қатты қиналдым. Барлық ана фишкаларды, аналарды істеу үшін көп нәрсе кетті. Достар, бізде жаңа видео. Клайс. Достар, мен жаңа хоррор фильм істедім. Қазір, достар, опа, все. Достар, енді сіздер көріп тұрғандай, мен, достар, бұл Клайстың үйі, жаңа хоррор фильм істедім өз қолымнан. Клайс енді кім десе де болады, адамдар. Сіздер білесіздер, енді Джейсон Вурхис және Сиреноголовый, Пеннивайз, олар да бір хоррор фильмға саналады. Сіздер олардың кейбіреулер қалай жеңетінін білесіздер. Мен бірақ только, достар, только Пеннивайзды көрдім, достар, все. Егер сіздер басқа да хоррор фильмдерді білетін болсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Оқитын боламын, ой, бір. Ой. Короче, достар, бұл кәдімгі сериал болады. Және бұл тек бір ақ экскурсия. Иә, достар, мынау енді кішкентай паркур, сіздер көріп жатқандай өзім. Дайынсыздар ма? Достар, осы видеоға 30 лайк жиналса, достар, білем, бірақ мен жалығып кеттім, достар, 20, 20 лайк, 20, 10, 15, 20, 40, достар, 30 лайк және 90 просмотр, сонда жаңа видео шығады, достар. Сіздер үшін істедім осының бәрін. Мынау кішкентай мостик, достар. Осындай кішкентай үй, мынау мына жерден шығуға болады. Міне, көріп отқандарыңыздай. Ал мынау, достар, 3 этажды үй, мынау кішкентай не өтетін класс, енді сумасшедший, енді бас істемейтін кукушкасы кеткен адам болады. Ал мен содан қашып кетпеуім керек. Осы үйде өмір сүруден басқа амалым жоқ, себебі бұл үйден выход жоқ. Сет жоқ деп ойлап қалмаңыздар енді. Енді сондай не. Жарайды, достар, міне осындай Клайстың үйі осындай, мынау тығып қалатын жер енді. Мынау тығылып қалатын жер, достар. Ал мынау үшінші этаж, достар, үшінші этажға көтерілуге де болады. Міне мынау кішкентай сундуктар, ішінде лукс сондай заттар бар. Достар, так, енді ал мынау, достар, бірінші этаж, бірінші этажда мынау не, мынандай комната. Сен, достар, мына іште у у у сондай болады, достар. Бірақ енді мен бұл сериалда өлетін жағдайым жоқ. Сондықтан жай, достар, бұны істеп қойдым. Мынандай комната, тағы да, достар, мынандай істеп қойдым. Прикол үшін. Не? Опа, опа. Опа, оп, опа. Опа, оп, опа, оп. Идараңдар. Бә, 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 бә. Достар, кешіріңіздер ол жаңағын үшін. Так. Ал мынау кухня, достар. Мына жерден, достар, көп нәрсе табуға болады. Мысалы, қылыш. Өзім ұмытып қалдым неден екенін. Так, қарап шығу керек. А, мына жақта той бір. Кешіріңіздер, достар. Так, мына сундукта түк жоқ. Мына сундукта да түк жоқ. В общем, ештеңесінде ештеңе жоқ қой. Тек бір қылыш. Так, достар, осындай экскурсия. Және, достар, сіздер көріп жатқан ештеңе жоқ. Аха, ештеңе жоқ. Бар, достар, бар. Тайный комната картинканың артында. Достар, оны қалай істейді десеңіздер, жақында бір не шығады, өзің шығады деп ойлаймын. Қалай өзіңнің үйіңді қорғауға болады деген видеолар шығуға болады, видеолар істеймін деп ойлаймын. Только, достар, 30 лайк және 90 просмотр. Достар, мен сіздер үшін сенемін. Уже каналда 70 подписчик, достар. Қараңыздаршы, 70 подписчик, целый 70. Өтінемін, достар, 100-ге кішкене қалып, 30 подписчик және 100 болады, достар. Ал біз жалғастырамыз. Так, осындай нычка, мынау әрі қарай мынандай подвал мощный. Өзім жасап қойдым, если что, бәрін. Так, жалғастырамыз. Енді осындай лайфхак нелер шығады, үйіңді қорғайтын видео жақында, достар. Так, достар, және, достар, кешіріңіздер, бірақ ауылда өмір шықпайтын болады, достар. Мен білмеймін, ауылыма кіргім келсе, залагать етіп қала береді, сосын түсірілмей қалады, сондай, достар. Кешіріңіздерші, өтінем, бірақ ауылдағы өмір шықпайды, кешіріңіздер, өтінем. Енді сондай болып қалған өзі лак, сондай бак. Білмеймін, қанша уақыт не істегім келді, ананы жөндегім келді, достар. Өтірік алдап тұрған жоқ. Ауылдағы өмір содан кейін істеп жатқанда удалить етіліп қалды. Достар, кешіріңіздер, қанша тырыстым ананы не істеуге, қайтадан әлемді не істеуге. Мынау түсетін жер, достар. Ой, құлап қалдым. Так, достар, енді түсіретін идея көп емес, өздеріңіз айтып кетіңіздер, басқа не түсірсем болады. Паркурлар или басқа бір нәрселер. Тағы да хор или тағы да хоррор фильм ойлап табамын, достар. Білмеймін енді. Чё, қорқынышты, достар. Қорқынышты емес. Во, всё. Достар, айтып кетіңіздер, паркур істеймін ба или басқа нәрселер істеймін ба. Асылы білмеймін мен не істейтінімді, сондықтан жазып кетіңіздер. Так, үстіде, достар, ештеңе болмайды, үстіде білмеймін. Достар, және бұл Клайс хоррор фильмде, достар, 7 сезон, а жоқ, 11 сезон болады, достар. Және сөйтіп ойлаймын, 11 сезон. Ұнап кетсе жазып кетіңіздер, сіздер айтасыздар. Чё? Ал Ниндзягода тек 2-ақ төрт сезон ғой дейсіздер, достар. Ниндзяго жақында шығады, достар. Уже идеяларды бәрін құрастырып жатырмын, достар. Енді айтатын басқа ештеңе жоқ. 70 подписчикке рахмет. Достар, енді мен ойлаймын, 10 подписчик, 10 подписчик не ол, достар? 10 подписчик жинайтын бөпе емеспіз, достар. 30 лайкқа сенем, үміттенем. Так, қазір, достар. Так, енді басқа көрсететін нәрсе жоқ. А мына комнатаны до конца. Енді, достар, бұл жай комната, просто жай. Клайс кім болатынын әлі шешілген жоқпын. Комментарияға плюс деп жазып кетіңіздер. Клайс болатын адамдарды қабылдап көрем. Кім қатты болғысы келеді, жазып кетіңіздер комментарияға. Клайстың рөлін ойнайтын адамды әлі тапқан жоқпын, достар. Және кешіріңіздер, мына неге. Так, достар. Опа. Енді айтатын басқа ештеңе жоқ, көп нәрсе. Мынау терезелер, енді мына үйден шыға алмайсың, міне ағаш бар. Ағашты сындыра алмайсың. В общем, бұл жерден шығатын ход жоқ. Басқа көрсететін де комнат жоқ. Бір жерлер ұнамай жатса, комментарияға да жазып кетіңіздер. Бүкіл нәрсені комментарияға жазу керек, достар. Комментариясыз бізде өмір жоқ, достар. Опа, опа. Осылай шығып кетуге болады ғой, достар. Опа. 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 Көтере алмаймыз. Опа, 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 опа. Буп, буп, буп. Так, кеттік ал. Мына жақтан шығайық. Осылай, достар, осының бәрін көрсетіп жатырмын сізге, сіздерге өтінемін, достар. Сондықтан лайк, подписка жасап кетіңіздер, достар. Достар, осы үшін кешіріңіздер, жаңағы неге. Так, кнопка подписканы да басып кетіңіздер. Айтатын басқа ештеңе жоқ енді. А, міне мына жерге тығылуға болады. Класстан тығылу барынан, достар, колокольчик және де басып кетіңіздер. Ағаш өседі. Достар, өтінем, бұл мен үшін өте керек, достар. Так, басқа ештеңе жоқ айтатындай. Опа, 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 опа. Былай қойып қою керек негізі мұны. Всё. Так, енді, достар, шығу керек. Қалай шығатын еді? Мына үйден өзің не істейтініңді ұмытып қаласың, достар. Мына үйді шын айтайын, достар, қанша сағат немес енді, аз сағат па? Достар, мына үйді шын айтайын, өтірік емес, алдап тұрған жоқпын. Мынаны шынайы 4 сағат істедім, достар. Енді мына еңбекті бағалап кетіңіздер, сондықтан қалай, достар, каналда 73 подписчик болғанда шығады, достар. Барлығы біздің қолымызда. Канал іріп кеткен дейді, шіріп кеткен дейді, достар. Бірақ мен қанша видеолар түсіріп жатырмын, тек 20 лайк, 25, 27 лайк, 24. Даже, достар, 30-дан аспайды. Өтінемін, достар, осы видеоға активностьті басып 30 лайк жинап кетейік, өтінемін, достар. Мен қанша тырысамын, әр видеом үшін мен, достар, тырысамын, ойланамын әр видеом үшін, әр бүкіл видеом үшін, достар, тырысамын. Сондықтан жазып кетіңіздер. Так, күнде бастады. Ал сіздермен болған мен, Беруха KZ. Сау болыңыздар.